Хабарын жалғастырамыз. Ұлттық банк базалық мөлшерлемені 16%-ға дейін көтерді. Оған түрткі болған бірнеше фактор бар, соның ең негізгісі ішкі және сыртқы инфляцияның күшеюі. Бағаның өсу қарқыны тамыз айында жасалған болжамнан едәуір жоғары болды. Бұдан инфляцияның тұрақты өсіп келе жатқан байқауға болады деген Ұлттық банк төрағасы бағаны тұрақтандыру үшін ақша кредит талаптарын күшейту қажет болғанын айтады. Елде азық-түлік бағасы шарықтап барады. Азық-түлікке жатпайтын тауарлар мен қызмет құны да қарқынды өскен. Осылайша айлық инфляция 19,7%-ке, жылдық көрсеткіш 17,7%-ке жетті. Ғалымжан Пірматовтың айтуынша, базалық мөлшерлемені көтерудегі мақсат бағаның өсуін орта мерзімде тұрақтандыру. Сыртқы шоктар әрине қысқаша мерзімді, алайда олар біздің инфляциялық күтулерге зор әсерін тигізіп отыр. Және де біз жаңа айтып өткендей, базалық инфляцияда жаңағы қатты өсіп келе жатыр. Орталық банк басшысының айтуынша, ақша кредит талаптарын күшейту шаралары бағаны тұрақтандыру үшін қолға алынып отыр. Себебі сыртқы сектордағы жағдайды бір жақты болжау қиын. Әлемдегі тұтынушылық инфляция әлі де жоғары. Қысым тәуекелін азайту үшін базалық мөлшерлемені арттыру маңызды болды. Біз өзіміздің базалық мөлшерлемемен қысқа мерзімді теңгенің құнын реттеп отырамыз. Егер біздің экономиканы кредиттеу ақпараттарына көңіл бөлсеңіздер, біз жылдың басынан бері базалық мөлшерлемені көтеріп келе жатырмыз. Алайда жаңағы жеке тұлғаларға берілетін несиелердің орташа пайызы сол күйінде қалып отыр. Ұлттық банк базалық мөлшерлемені биылға 5-ші рет көтеріп отыр. Кезекті шешім 1990-ның 5-сінде жарияланады. Мерей Мұратханқызы, Артур Горшняков, Хабар 24.